Құрметті қандар мен мырзалар, келесі шекпе-шек жартылай орта салмақта өтеді. Ladies and gentlemen, the next fight in welterweight division. Introducing, fighting out of the blue corner. His professional record, one win, stands 187 centimeters tall. His weight, 75 kilograms. Fighting out of Ақтау, Қазақстан, қарсы алыңыздар. Жалғас, Бөлек Байы! Және оның қарсыласы алаңның қызыл бұрыша. His opponent fighting out of the red corner. His professional record, 4 wins, 1 loss. Stands 176 centimeters tall. His weight, 75 kilograms. Fighting out of Астана, Қазақстан, қарсы алыңыздар. Елжан Қасана! Рефери Манап Кабдиев. Құрта! Мені мұқияттандаймыз, ережені білесіңдер, ережені бұзбаймыз. Қоғымасамыз, сәтілік. Ярдақ жанкерлер, мұне Найза 64 турнирін тікелей трансляцияда сіздерге ұсына отырып, сонымен қатар олимпиада төрінде өнер көрсетіп жатқан қазақ дзюдошыларына, солардың жетістіктеріне қуанып жатқан жайымыз бар. Барлық процесс қатар жүйеге асуда. Елжан Қасанов және Жалғас Бөлекбаев қазір алдарыңызда. Жалғастың шабуылы алғашқы. Қасанов өзінің алғашқы кәсіпқой деңгейдегі жолын 2022 жылы бастаған. Алаш прайд турнир аясында Али Гадимовты ұтып, бұдан кейін қатарынан осы Найза гран-при аясында екі бірдей қарсыласын тізе бүктірді. Найза 44 турнирінде ұпай санымен Саид Ағаев құтылған болатын. Енді міне тамаша слэм бар Қасановтың орындауында. Жалғас Бөлекбаев қаншалықты оппозиция көрсетеді қазір? Бұл тар қапастан шығып кететін жол бар ма? Міне ақтаулық жауынгердің іздейтін де осы. Ал төбет топтим өкілі мына басымдықты әрі қарай дамытқысы келеді. Бірінші қолын босатып алуды көздейді. Бұдан кейін бір қолын істен шығарды қарсыластың. Қасанов қапталдан қапсыра құшақтап, қазір бақылауын күшейтуде. Еркінсіп қимылдауға әзірге мүмкіндік беретін емес. Бөлекбаев бойында күш қуаты бар қарсылықтан туға. Тыпыршып жатып, тулаған балықтай бір шоршып түсіп, әрі қарай тұрып ақ кетсі келеді Жалғас Бөлекбаев. Бірақ Еламан, кешірім сұраймын, Елжан Қасанов оған мүмкіндік беретін емес. Естеріңізге салсақ, бұл 75 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде өтіп жатқан жекпе-жек. Жаңбырдай жауған соққылар, жауапсыз соққылар. Қасановтың орындауында. Осылай енді бір қалтарысқа қарсыласты өңгеріп алғаннан кейін тырп еткізбей қазір кеуде тұсына қарай шықты Қасанов қарсыласының. Қазір қарсыластың арқа тұсына шыққан сәт, енді бәлкім бір қылғындыру әдісін жүзеге асырып көреді Қасанов. Көздегенде сол сияқты. Ал Бөлекбаев ешқандай қарсылықтан тантып жатқан жоқ, басын бұғып тек қана қорғануда. Ара тұра қарап қояды төрешіге, міне жекпе-жек аяқталды. Уақытынан бұрын күткенімізде осы болған сыңайлы. Елжан Қасанов өзіне сенді. Нұрбек Қарабалаға өзінің бір айтқысы келген сәлемі бар сияқты. Қайда дейді менің маған белбеуге үміткер болатын бір жекпе-жекті берсеңізші деп сұрап тұр ғой Қасанов. Және қазір енді айқастан кейінгі бір лебізін естіп жатқан болсақ, бәлкім Елжан Қасанов осыны өз аузымен қайталау айтып берер. Айқын басын ешқандай
қиындық тудырған жоқ Асанов үшін. Е, Жалғас Бөлекбаев та түсінікті, енді 28 жастағы жауынгер. Жалпы класс дейміз ғой мынандай. Деңгей дегенмен басқаша. Kabdiv, halt is in 2 minutes 46 seconds of round number 1. Winner by TKO, fighter of the red corner, Yelzhan Kasanov! Ассаламу алейкум, құрметті қазақ елі. Елжан, поздравляю тебя с яркой победой, возвращением в Лигу Найза. Сегодня ты вышел на супер коротком уведомлении, твой соперник вышел. Поделись впечатлениями, расскажи. Всем ассалам, держи, да, всем ассалам алейкум, актау. Всех обнял. Здесь много моих братьев, достойных из актау. Что сказать? Чисто тяжелый труд, да. Спасибо моей команде, Тобет Топ Тим. Всем-всем моим братьям. Вопрос был о сопернике, да? Соперник вышел на коротком уведомлении, я согласен. Был у меня соперник на 75 килограммов. Что-то не приехал, не знаю, то ли по здоровью, то ли еще с чем-то. Ну, никто не задается вопросом, сколько весит этот соперник. И на сколько килограмм я согласился. Я вешу 75 килограмм. Соперник сказали 83-84. Жандарбек подтвердит. Я сказал, газ, любого, я с любым готов драться. Я сюда за этим приехал. Ильжан, у вас есть незакрытый вопрос с Тамерланом Саралаповым, который возглавлял предыдущий карт. Есть ли желание закрыть с ним вопрос этот? Вопросов-то никаких и не было. Просто кто-то раздул, что я куда-то якобы пропал или исчез. Никогда не выбирал себе соперников. Всегда хочу драться с лучшими. Даже было время Фаниль. На тебя я газовал. С тобой тоже не против. Нурбек Агай, где вы? Где Нурбек Агай? Нурбек Агай, что там? В ноябре слышал турнир в Астане. Претендентский бой, думаю, я и Тамерлан заслужили это. Никого другого не вижу. Все. Смотри, чтобы Саралапов согласился с тобой подраться, да. Потому что он тебя два раза ждал, да, кажется? Не два раза, один раз. Я сказал, травма. Вот камера, обращайся к нему. Тамерлан, ноябрь месяц, у меня в городе Астане на улице Иманова. Давай сделаем это. Нурбек Агай, победитель нашего боя за пояс, погнали. 5 раундов, 6 раундов. Мне кажется, так никто не согласится. Надо нормально позвать, хорошо? Тамерлан, вызывай тебя. Я жду тебя, давай сделаем это. Ты профессионал, я профессионал. Оба идем на победной серии. Думаю, мы заслужили претендентского боя в Астане. Газ! Ты видишь, вот Мага с тобой вышел сзади, да? Это твой вес. Фаниль, вы здесь сейчас столько тестостерона подняли. Вообще, вот в целом, гипотетически, если бы у тебя поединок с Фанилем состоялся, ты бы согласился? Конечно, согласился. Как не согласился, если я в Ташкенте сказал пару фраз, но это чисто трэш-ток, Фаниль сам это понимает. С любым Нурбеком, да. Каныбек, разницы нет, любого давайте в ноябре по-братски 5 раундов. Я тогда думаю, будет уместно сделать, нету Саралапова, если хочешь, для твоей, как говорится, будущего, возможно, поединка мы можем сейчас стердаун сделать. Давайте полный газ. Все ждут. Астана, Павлодар, давайте. У тебя был когда-то стердаун, но этот бой не состоялся, да? Да. Тогда лучше не будем делать. Давайте сделаем. Я думаю, Фаниль слово свое держит. Сейчас сделаем. Фаниль, можно микрофон? Құрметті достар, мына келесі жекпе-жекке көшердің алдында дәл қазір біздің батырымыз Елдос Сметов олимпиаданың финалына шықты. Сонымен бір құттықтап жіберейік. Бәріміз жұдырықтарымызды қысып, Елдосқа жеңісіне құдай қаласа мына келесі шыққанда чемпион болды деп қуанайық бәріміз. А так стердаун еще сделаем. Все, всем спасибо. Можно, да, слова благодарности? Возьму слова благодарности, скажу, да? Ничего. Спасибо моей команде Тобет Топ Тим. Моему тренеру Диасу Кабдулу, Нуртасу Алимбаеву. Знаю, они сейчас смотрят и переживали. Еще не все. Мухаммед Нуркин, дядя Асик. Кто еще? Вот мои братья.
Магомед Кабардиев, который с первого моего боя и до нынешнего со мной в углу. Сейчас, пару минут. Моему брату старшему, родителям, все сейчас смотрят. И своему дядьке одному салам хочу закинуть. Всегда просит из Бектау. Дядя Жанат, салам алейкум, Желамбет, газ. Поздравляю. Утро встал, никого не трогал. I'm bossing now. And you don't give a fuck what they all say, right? Off in the pussy.